Ассаламуалейкум, қадірменді хоккейсүйер жанкүйер, қымбатты көрермен қауым, назарларыңызда UTLC Cup турнирі және кезекті жартылай финалдық кездесу. Бүгінгі кездесуді жүргізетін комментатор мен Ернұр Кисенғазы, әріптесім Андрей Самойлов. Керемет ойын болады, жартылай финалдық кездесу өзінің ерекшелігімен көзге түсетін команданы біз анықтаймыз және бүгін сол команданы сарапқа салатын СКА және Барыс ойыншылары. Бүгін енді Барыс ойыншыларына сәттілік тілейміз, финалға бір қадам қалды. Ендеше бұл елордамызда өтіп жатқан турнирде біздің жігіттер финалға шықса екен деген тілегіміз бар. Өте қиын ойын болатыны түсінікті, десе де біздің жігіттер шыдас беріп, Локомотивке қандай тіс батырса, СКА-ға да сондай керемет тіс батыра ойнайды деген сенімдеміз. Барыс арена, қайырлы кеш! Дәл қазір мінекей қос команда құрама дайындық үстінде. Екі команданың ойыншыларда бар күш-жігерін салады. Және бүгінгі кездесуде құрамдарды қазір айтатын боламыз. Өте керемет ойын болады. Айта кететін ақпарат, жаңа ғана бізде финалға шыққан команда анықталды. Ол әрине Локомотив клубы. Финалда ойнайды міндетті түрде, олар Динамоны 23-0 жеңіп кетті. Ал Пекин мен Хумо арасындағы кездесу 5-1 есебімен қытайлықтардың пайдасына аяқталып, Пекин командасы 5-ші орын иеленді. СКА Барыс кім мықты? Кіл мықтының ішінен кім мықты болып шығады екен? Барыс командасы бүгін номиналды қонақтар. Бүгін енді қақпада Игор Тагабицкий немесе Александр Петуховтың біреуі тұрады. Және команда құрамы негізгі ойыншылардың барлығы бар десек артық айтпағаным. СКА командасының қарамына қарасақ, Иван Савин және Матвей Филичев қақпада тұратыны белгілі. Қалған үздік ойыншыларында Сергей Миткин, Анатолий Балалин сияқты кешегі ойында көзге түскен хоккейшілер өте көп. Ендеше қымбатты жанкүйер қауым, біз ойынымызда бастайтын боламыз. СКА командасында Дмитрий Малышев, Артем Зонтов, Верослав Михайлов, Артем Баландин, Данил Татарин сияқты команданы алдыға сүйрейтін жетекші хоккейшілері бар. Даниил Гладиков айта кетейік, команда капитаны. Ендеше біз де мінекей 5 күнге жалғасатын турниріміздің аяғына таяп қалдық және бүгінгі екінші жартылай финал осы Барыс СКА арасында өтеді. Айта кетейік, СКА командасы кеше Динамоны 12-0 есебімен жеңді. Өте керемет ойын өтті, яғни ресейліктердің пайдасына. Және қос ресейлік команданың екеуі де финалда ойнап қалуы мүмкін бе? Әлде біздің қазақстандық Барыс ойыншылары бірден өздерінің жақсы ойындарын көрсете біліп, Локомотивке жібергеніне сені СКА-ға көрсетіп, финалдық кезеңге бара алады ма? Міне нағыз кездесудің енді дәл қазір анықтайтын саналатын шағы. Үшінші орын үшін таласы ол ертең белгілі болады. Түсінікті, дәл қазір матчта егер Барыс командасы жеңіске жетіп жатса финалда, жеңілсе үшінші орын үшін таласады. Қазір енді жанкүйерлер назарымызда. Екі команданың құрамдары мінекей алаңда дайындық үстінде. Қазір енді қос команданың бас бапкерлері тапсырманы үйіп төгіп беріп, екі команданы да жігерлендіре алаңға шығарады. Иә, бұл команда жайлы айтуға болады. СКА-мен біз талай турнирлерде ойнап жүрміз. Енді мықты азулы қарсылас, неге Барыстың жанкүйерлері назарымызда. Кешегі Локомотивке қарсы өткен кездесуде сәл ғана сәттілік жетіспеді. Әйтпесе тереземіз тең ойын көрсеткен едік. Тіпті жеңісті жұлып алуға да болар еді, бірақ Локомотив командасы турнирдің осы сәттегі чемпионы екен тағы бір дәлелдегендей болды. Ендеше бұл Вячеслав Чернухин шәкірттері бүгін Барысқа да қандай өнер көрсететінін ойында көре жатармыз. Өте қызықты матч болатыныз кәміл анық. Ал бұл жанкүйерлер назарымызда. Дәл қазір енді командаға өз қолдауларын беріп, Барыстан жеңіс күтетіні айдан анық. Қос команда құрама дәл қазіргі сәтте мінекей дайындықтарын болды, аяқтады, енді алаңның ортасына шақырылады. Ендеше қымбат көрермен, қос елдің әнұраны шырқалғаннан кейін эфирге қайтадан қауышамыз, арнамыздан алыстамаңыз. Республикасының мемлекеттік әнұраны.
Қымбат көрермен, қайырлы кеш болсын. Бізде жартылай финалдық кездесу, СКА және Барыс ойыны. Керемет ойын болады деген сенімдеміз. Және бүгінгі ойынның бас төрешілері назарларыңызда. Я, екі команда жайлы айтатын болсақ, СКА кешегі ойында қарсыластарын 12-0 есебімен жеңді. Ал Барыс болса Локомотивке 4-6 ұтылған еді. Сәл ғана сәттілік жетіспеді жігіттерге. Енді кеше жетпей қалған дүниелердің СКА-ға қарсы ойында көрсетеді деген сенімдеміз. Пост команда құрама анық дайын. Және Локомотив командасы осының алдында Динамоны жеңіп кетті 23-0 есебімен. Және сол кезде Локомотивтің бас бапкері финалға шыққаннан кейін Антон Данилов мырза, біз финалдық кезеңде СКА-мен ойнайтын боламыз. Және ресейлік қос команда финалдық кезеңде болуы тиіс деп біздің Барыс командасын жалпы бағаламай сөйлегенін көрдік. Ендеше дәл осы мүмкіндікте, дәл осы жігер қайрайтын сөзден кейін біздің Владимир Логвин мырзаның шәкірттері қарсыласты жеңіп кетіп, сол бастапкер айтқан сөзге қарама қайшы бір әрекет көрсеттік деген ойдамыз. Бүгін енді Барыс командасы қақпасында Игор Тагабицкий екен. Аталған қақпашы бірінші минуттан бастап өнер көрсетеді. Ал бізде Александр Петухов қазір қосалқы құрамда қалып қойды. Владимир Логвин мырза оны кеше Локомотивке қарсы ойында әбден сынады. Және Александр Петухов өте шебер ойнаған еді. Ал бүгін енді Егор Тагабицкийге сенім артып отыр екен. Ойнамызда бастаймыз. Төреші келді. Отанда бірден мінекен СКА ойыншылары өз аймағына шайбаны алып үлгерді. Сол қапталарға 95-ші нөмірдегі Мансур Тілеуханов қақпа маңына қарай жақындап шайбаны алып алды. Қарсылас аймағында өте емін-еркін ойнауға тырысуда. Оған қасырады паста. Тамаша мүмкіндік бар. Және Барыс командасының алғашқы соққысы және гол! Шайба қақпадан! Осылайша СКА қақпасына саңылау тапқан елордалық команда ойыншылары жанкүйерлерін бір қуантып алды. Тамаша ойынның бірінші минуты. Алғашқы шабуыл Барыс гол соқты. Екі оң қапталар арқылы әріптесіне пас қабылдап алған 95-ші нөмірдегі ойыншы Мансур Тілеуханов қақпаның кілтін тапты. Браво! Тамаша Мансур. Барыс осы қалпынан тайма. Барыс дәл осы бастамаңнан жалпы көз жазып қалма дегіміз келеді. Өйткені кешегі Локомотивке қарсы ойыны дәл сондай ойын болған еді ғой. Біз бірінші болып есеп аштық. Қарсыластың есебін бірінші болып теңестірдік. Және бізде алғаш болып гол соққан тағы да қайталап кетейін. Мансур Тілеуханов 95-ші нөмірдегі ойыншы өте керемет өзінің шеберлігін пайдаланып өтті. Ал ендігі кезекте таразы басын теңестіруге СКА хоккейшілері барын салуы мүмкін. Енді алғашқы 1 минутта болған жоқ қой, алғашқы 15 секундтың ішінде есеп ашқаннан кейін әрине абдырап қалды СКА ойыншылары. Қазір ресейліктерді расымен де біз тапап жаншып басып өткіміз келеді, жеңіп кеткіміз келеді. Өйткені біз өзіміздің алаңда болып жатқан турнирде өзіміз чемпион болуға асығудамыз. Мінекей СКА командасының жанкүйерлері назарымызда, оның ар жағында бар жанкүйерлері отыр. Әрине үміт бар, үміт күтуге болады.
өйткені біздің ойыншылардың ойына жаман емес. Алғашқы ойында Пекинді 9-0 жеңдік, Локомотивке сәл сәттілік жетіспеді. Енді мінекей СКА-мен жартылай финалда кезігудеміз. Жеңіске жетіп, атой салып Локомотивпен финалда ойнаса қандай керемет болар еді. Десе де СКА азулы қарсылас, оны да ұмытпауымыз керек. Олар үндемей жүріп барлығын тындырып кетуі мүмкін. Сергей Меткин қазір оң қапталға пасын асырды. 87-ші нөмірде Михаил Савров жылдам шабуылды бастауға тырысуда, орталық алаң арқылы соққы бағыттады, қақпадан тым жоғары кетті. СКА хоккейшілері қазір өздерінің ойындарын табу алуға, жақсы соққыларды бағыттауға тырысуда, қақпа маңына қарай жақындауда. 71-ші нөмірде Артур Галиев, онан мінекей Барыс қорғаушылары шайбаны алып алуда. 29-ші нөмірде Алинур Қабдығали, Алинур епті ойнауы керек, әйтпесе қарсыластар қазір прессингті өте керемет жасай алады. Сол қапталға асырылған пас өзіра мүмкіндіктерін пайдаланғысы келеді. Қақпа маңына тамаша мүмкіндігі бар. 11-ші нөмірде Тимур Казаков бізде ойнап жүрген. Командамыздың ең бір лидер хоккейшісі және Дмитрий Малышев, Даниил Гладиков пен Алектер кешегі ойында өте жақсы ойнаған еді. Енді дәл осы қарқынымыздан таймай жақсы ойынды ұстауымыз керек, басымдығымыз көрсетуіміз керек. Дәл қазір мінекей СКА хоккейшісі Тимур Слабачук өте алмады. Оған қарсы 13 нөмірде Мирас жалпы кедергі келтірген еді. Шабуылға Барыс ойыншылары сол қаптал арқылы шығып келе жатыр. Жанкүйерлердің қолдауы тамаша, әсіресе Барыс жанкүйерлерінің. Енді қуанасың, иә, бұндай керемет кездесулерде біздің жігіттер өте сенімді ойынды бастады және сол сенімді ойынды ары қарай жалғастыра берсін дейсің. Өйткені кеше Локомотивке бізде сәл сәттілік жетіспеді ғой, иә, сәл ғана сәттілік жетіспеді, әйтпесе ол командадан да ұпай алып кетер ме едік. Әрине өкініш, ол өкініш өкіндіреді, бірақ ол ештеңе шешпейді. Сол себепті біздің бүгініміз бар, бүгін СКА-мен ойнаймыз және жеңіске жетуіміз керек. Біздің мақсат СКА-дан арасу, финалға өту. Шайбамен ресейліктер айрылып қалды. Біздің ойыншы алдыға қарай лақтырыс жасады. Бірінші минуттан бастап дәл осындай тартысты ойын болатынын біз матчтың алдында да білдік. Локомотивтің бастапкері Барыс командасын жалпы бағаламай тұр. Былайша айтқан кезде финалда біз СКА-мен ойнаймыз дегендей өзінің сыңайын танытты. Көрейік енді финалда Барыс болса екен деген іштей тілегіміз бар. Қазір енді орталық алаң арқылы шайбаны өткізіп алды. Шайбаны алған СКА хоккейшілері қазір төрешінің ысқырығына бірден тоқтады. 88-ші нөмірде Даниил Гладиков назарымызда, команда капитаны. Және енді дәл осы ойыншыдан абай болуымыз керек, өйткені ең қауіпті хоккейші. Ал бұл Барыс жанкүйерлері назарымызда, дәл қазір енді өз командасының ойындарына дән риза, өйткені біздің жігіттер сенімді ойынды бастап берді. Ал қазір шайба қақпада. СКА таразы басын жылдам теңестіріп кетті. Айттық, ресейліктер өте қауіпті шабуылды ұйымдастырды және бұл жерде Дмитрийдің қаптал арқылы Дмитрий Малышев Егор Тагобицкийден айласына сырып кетті. Голға голмен жауап, әрине бұның болатынын күтті. Гладиков мінекей қаптал арқылы жете алмады және шайба 12-ші нөмірлі Дмитрий Малышевтың алдына түсті және ол ешқандай қиындықсыз қақпаға соққыны дарыта салды. Есеп қымбатты достар, бірде бір. Енді ресейлік команда бастапкері Вячеслав Чернухин мырза дәл қазір арқасынан бір ауыр жүк түскендей болған шығар. Енді СКА команда соңына дейін ойнайды. Біздің Барыс хоккейшілері де қарап қалмау керек, жақсы ойын ары қарай жетілдіруі тиіс. Әйтпесе біз бұл жалпы турнирдегі үшінші орынды місе тұтпаймыз. Бізге финалдық кезеңге шығу керек, алтынды қалайда өзімізде алып қалуымыз керек. Мінекей мақсат сол. Вячеслав Чернухин шәкірттері қазір тәртіп бұзған секілді аяқтан шалғандығы үшін кіші айыппен ойыншы жазаланады. Дәл солай 91-ші нөмірдегі хоккейші Олег Евтлов кіші айыппен жазаланды аяқтан шалғаны үшін. Енді артық құрамда Барыс мүмкіндік алып отыр. Қазір артықшылықта біз гол соғып алсақ қандай тамаша болар еді. Төреш шайбаны қосады, қаптал арқылы өз айманы алыстатты. Алыстан соққы бағыттап көруге мүмкіндік іздеп жатыр. Оңға қарай, қақпа маңына қарай жақындауда. 17-ші нөмірдегі ойыншы алыстан соққы бағыттайды, қақпашы қайтарды. Қақпа алдында қарбалас, тағы бір мүмкіндіктер іздеуіміз керек. Соққы Амирлан Оспан бірнеше мүмкіндік іздеді, бірақ жолы болмады.
Қорғаныс аймағында тамаша Барыс қорғаушылар шайбаны өзімізде сақтап қала білді. Және қарсыластың аймағына кіріп өтіп, қазір соққы бағыттауға тырысып жатқан елордалық команда ойыншылары кедергіні көрмей, қазір жылдам-жылдам ойнап, шайбаны жылдам әріптесіне беруді ұсынды. Сол қанатқа қақпа маңына жақындауда Барыс соққы бағыттайды, қорғаушыға тиіп кейін қайтты. Жаңа мүмкіндіктерін іздеп көрсе болады. Шайба алмасу оң қапталы арқылы мүмкіндік бар. Соққы қақпасы шығарып тастады. СКА ойыншылары өз аймағында барынша сауатты ойнауға тырысуда. 86 нөмірлегі ойыншы қақпаның артынан ара сырып жылдам жеткізуге тырысты. Және алғашқы 5 минутта артта қалған екен қымбатты көрермен. Есеп әзірге 1-1. Қос команда ойыншылар сапында гол соққан хоккейшілер. Айта кетейік, бізде Мансұр Тілеуханов, қарсыласымызда Дмитрий Малышев. Барыс шабуылда қазір. Артышылықты пайдалануымыз керек қалайда. Қорғаныс аймағынан өте керемет жылдамдықпен өте шыққан еді. Алдынан кесе гүлінің тұрып алды тағы да. Барыс тамаша мүмкіндік бар. Және қарсыласының аймағына кірдік. Соққы қақпаның бұрышын көздеп едік. Бірақ қақпашы Иван Савин қайтарып тастады соққыны. Өте қауіпті, өте қауіпті. Дәл осындай ойынды жалғастыруымыз керек. Қазір СКА қақпасында тағы бір гол соғып алсақ, нұр үстіне нұр болады. Андрей, қалай ойлайсың? Бүгінгі матчта кім финалға шығады? Спасибо, Ернур. Ну, пока, судя по началу матча, тут даже сказать-то нельзя, кто выйдет в финал. Прям гарантированно такой информацией я не владею, но очень-очень уверенно смотрят, на самом деле, обе команды. Хорошо начали матч Барсы с быстрой шайбой от Мансура Тлеуханова, после чего удалось армейцам сравнять, но пока что счет на табло равный. Посмотрим, к чему это все дело придет. Удаление в составе команды Барыс. Какое-то время пройдет игра в формате 4-4. Мирас Жумабай, капитан команды, присел на скамейку штрафников за подножку. Шайба на синей. Евплов. Кстати, да, интересный факт. Олег Евплов в прошлом игрок команды Барыс 2010. Сейчас играет он как раз-таки против своих бывших товарищей по команде. Классно просто сезон провел Олег. Много шайб забросил, много передач отдал. Ну и в этом сезоне, да, уже в первенстве Санкт-Петербурга также чувствовал себя крайне комфортно, сумев стать лучшим защитником, как минимум по статистике. Вот эту информацию, да, я проверял не раз. Все там посмотрел, все изучил. И правда, Олег Евплов по статистике лучший защитник чемпионата Санкт-Петербурга среди юношей 2010 года рождения. Поднимается шайба на синюю лилию Балалиным. Наброс Евплова. А где шайба? Шайба ныряет. Ворота, друзья, и это 2-1. СКА реализует большинство. Давайте смотреть повтор, давайте разбираться, на кого мы здесь записываем вторую в этом матче шайбу. Давайте посмотрим еще разок, было ли там подставление. Знаю точно, бросал Олег Евплов. А вот было ли подставление, это уже очень-очень большой вопрос. Вот непонятно, непонятно на самом деле, подставил ли здесь клюшку 10 номер команды СКА Дмитрий Морозов. И если подставил, то шайба будет записана, естественно, на него. Так, Олег Евплов становится автором этой заброшенной шайбы. Ну что же, забросил Олег в ворота своей бывшей команды. Интересно получается. 2-1, СКА выходит вперед. На табло у нас 13 минут до окончания этого первого периода. Шайба отправляется за ворота. Армейцы будут ее из зоны выводить. Средний контролирует шайбу Владиков. На скорости Даниил влетает в чужую. Ерика прошел. Какая передача. 3-1. Казаков на дальней штанге великолепно открылся. Поддержал атаку. Ну и Гладиков здесь, да, ногами доработал просто прекрасно. Шикарно. Шикарно протащил шайбу по ближнему борту 98 номер. Ой, прошу прощения, 88. Давайте посмотрим еще раз. У Алихана Ерика здесь, да, ногами просто Гладиков убрал. Прекрасная передача на Казакова. Ну и тому оставалось, на самом деле, просто попасть в пустые ворота. С чем он, собственно, уверенно и справился. Вбрасывание в центре. Остается это вбрасывание за хоккеистами СКА. Отправляется шайба на ближний борт. Здесь под контролем Галиева. Галиев за ворота переправил. Какая комбинация от армейцев, да. Ну, видимо, да. После этой заброшенной шайбой, команды Барыс, армейцы очень быстро в себя пришли, смогли оправиться от этого небольшого удара, так сказать, и спокойно продолжили эту встречу, сумев забросить уже 3 шайбы, на которые пока у барсов ответа нет.
Наброс на ворота. Блокируется Турарам. Турар в атаку покатил. Падение от Эмбе без удаления в этом эпизоде. Шайба под контролем армейцев. Хорошая передача под синюю проходит. Зону удается зайти. Скидка в центр. Подбросок здесь и подставление от Галиева еще на пятаке. Снова классно все разыграли армейцы, но в этот раз Тагабицкий подтащил. Шайба под контролем команды СКА. Протащить на пятак шайбу удается в этом эпизоде Саврову, но до броска полноценного дела не дошло. Снаряд был зафиксирован. Зафиксирован голкипером. И если мне не показалось, там уже Петухов. Да, Петухов в воротах появляется. Егор Тагабицкий отправился на скамейку запасных своей команды. Выбрасывание. Остается за командой Борис. Вывести шайбу из зоны не удается Абдрахманову. Алдияр шайбу теряет. Падение в этом эпизоде от игрока армейцев, но без удаления. Говорит нам главный судья матча и покатил. Покатил в атаку в этом эпизоде Квашнев. И не Квашнев там был, прошу прощения, Куанбек. Дробышев на пятак. Прострел не проходит. Дробышев. Снова шайба Денис. Далековато. Отпустил Балалин. Отыгрывает моментально на дальний борт на Дмитрия Морозова. Морозов до шайбы добраться не успевает. Снаряд оказывается под контролем Безрукова. Безруков в углу Морозова оставил. Морозов. Шайбу теряет. Куанбек из зоны ее будет выводить. Передача на Дробышева пошла. Дробышев. Дробышев. На ближней передаче. Куанбек в ближний бросает. Ух, какой неожиданный на самом деле бросок. А здесь у нас завязывается потасовочка на пятаке. Куанбек поехал там отношения выяснять с Баландиным. Не понравились ему действия 26 номера. Ну, там толчок, на самом деле, на пятаке лишний был. Но арбитр никакого удаления тут не выписывает. Давайте посмотрим еще раз, как это было. Вот тут очень интересный бросок от Аскара Куанбека. Нестандартное решение. Выцеливал, видимо, в домик. А вот тут Алиара Армангельды с пятака убирал Баландин. И, собственно, именно это Куанбеку-то и не понравилось. Слабачук на точке. Оказывается, сильнее Гладикова. От синей линии Кербель заряжает. Гладиков ловит этот бросок на себя. Кербель... Синюю не успевает перекрыть. Гладиков тут же на Казакова выкатывает. Нет, на Малышев. Казаков только накатывает сейчас. Казаков на пятак простреливает. Кабдыгали перехватывает. Алинур раскатился. Передача на Слабачука абсолютно неточная. Евплов. Хорошая передача от Олега на Гладикова. Проходит Гладиков. Порвался в зону соперника. Гладиков за ворота укатил. Здесь уже до шайбы никак не добраться. Барса его от снаряда оттесняют. Осташов на Слабачука выкатывает. Слабачук. В центр отыграл Жамбаба. Чужую залезть не удается. Шайба оказывается под контролем армейцев. Гладиков. Потерял снаряд, находит зону соперника. Кербель. Шайбу зону пока не вывел Давид. Попытка номер два. В этот раз успешная. Слабачук зацепится ли? Нет, удается Тимура остановить. Ну и что ж, друзья, 10 минут остается до окончания первого периода. Ну что ж, Ирнур, как думаешь, удастся ли барсам до конца первого периода счет сравнять? Я енді өте қиын болады біздің ойыншыларға таразы басын теңестіру. Мүмкін болса бір гол соғатын шығармыз. Я, бір гол соғып кетсе деген тілектер білдіреміз. Және дәл қазіргі сәтте СКА командасы кезекті шабуылын жасап жатыр. Жаңа мүмкіндіктерін қазір пайдаланып кеткісі келеді. Шалпалған кезде бұл ойыншылардың өте шебер ойнап жатқанын естеріңізге сала кетейік. Қаптал арқылы жаңа мүмкіндіктер бізде еді қазір. Шайба алмасу. Отыз бірінші нөмірдегі ойыншы сол қаптал арқылы шабуылда қазір өте белсенді. Оған қарсы екі бірдей қорғаушы прессинг көрсетіп үлгерген екен. Алыстан осындай соққа бақыттай салды. Ешқандай қателік жоқ. Баппен ойнап жатыр. Орталық алаңға шайба жетпеді. Енді кезекті шайбаны қабылдап алып Барыс ойыншылары шабуылдауда. Оң қаптал арқылы қарсылас аймағына қарай өте алар ма екен? Өте алмады. Жетінші нөмірдегі хоккейші қаптал арқылы келе жатыр. Он жетінші нөмірдегі Ярослав Михайлов. Михайловтың өте қауіпті ойыншы екенін біз білеміз. Қазір алыстан тағы бір бақыттап көреді. СКА қазір тоқтамайды. СКА шабуылдайды. СКА-ның ойынына қазір қан жүгірді. Иә, байқасаңыздар, біздің қақпаға екі гол басымдығымен алдыға шығып алғаннан кейін жігіттер қазір алыстан соққыларды дарытуда. Қақпашы абырой болғанда шайбаны өз қолында
сақтап қала білді. Және қақпашына ауыстырған екен Александр Петухов шықты. Қазір желден жүйрік отқан шұқыр бола аламыз ба бүгінгі ойында Барыс командасы. Владимир Логвин мырзаның енді баптауы мен елордалық команда әрине финалдық кезеңге шыққысы келеді. Егер шыға алмаған жағдайда үшінші орын үшін таласқа түсетін боламыз. Динамо ұжымымен сол қапталға берілген бас жаңа мүмкіндікті іздеуге мінекей Барыс ойыншылары шықты. Қаптал арқылы жылдам жеткізді. Қайтадан кері қарай пас, алдыға қарай лақтырыс. Жылдамдық керек, иә, жылдамдық жылдам ойнай білсек сонда ғана бір нәтиже болатын секілді. Ал СКА бізге әзірге мүмкіндік беріп жатқан жоқ, иә. Біз Барыс командасы негізі кешегі ойында да бірінші кезеңде өте тамаша ойнап шықтық. Бірақ уақыт өте келе бірінші ойынның соңына қарай біз өз ойынымызды тағы бір жоғалтып аламыз. Дәл сонда кешегі ойынның сценарийі біздің ойыншыларды сол үрдістен арылту керек сияқты. Әрине жақсы бірінші болып гол соғамыз, бірақ басымдылықты қарсыласқа бермейікші. Қазір қараңыздар, өте емін-еркін қозғалған Александр Петухов қайтарды қазір. Өте қауіпті соққы болды. Екі соққыға да жауап беруге дайын еді. Және өзін жақсы қырынан көрсетті. Енді турнирде қазір енді Александр Петухов шығар ең көп сейв жасаған қақпашы. Кешегі ойында да Локомотивтің бірнеше шабуылына жауап берген еді. Естеріңізде болса. СКА сол қаптал арқылы орталық алаңнан 88-ші нөмірде Гладиков алдыға қарай лақтырып жасады. Безруков та қазір өте керемет белсенді ойнап жатыр. Қақпа маңына жылдам асырған. Шайба алмасу. Көреміз. 88-ші нөмірде Даниил Гладиков орталық алаңға жетпеді. Енді қарымта шабуылға бар шығып кету керек. Қарсылас аймағына қарай 12-ші нөмірдегі ойыншы Эмба. Эмба не істейді? Азамат Эмба өте алмады. Енді қарсылас аймағына СКА хоккейшілері жиналуда. Қарымта шабуыл. Михаил Савров алдап өте алмады. Абырой болғанда қазір қорғаныс Халер Армангелді келіп үлгерді. Ой-ой-ой, тағы да қорғаныс себінде біз қателесіп жатырмыз. Орталық алаңға пас. Шабуылға шыққан Барыс ойыншылары қазір қарсыластан айласырғысы келеді. Иә, дәл осылай намысты ойын көрсету керек. Әйтпесе бұл мықты ұжымға қарсы тағы жеңіліп қалмайықшы. Жеңіліп қалмасақ екен дейміз. Енді екі гол ғана басымдықпен қалудамыз. Әлі екі гол соғып таразы басын теңестіре аламыз деген ойдамын жалпы. Шайба үшін талас сол қапталдан әдемі алып өтті. Керемет мүмкіндіктерін бағыттауға тырысып жатыр. Орталығына қабылдайды және соққа қақпашы шайбаны өз қолында сақтап қала білді. Александр Петухов назарымызда. Петухов қазір қолындағы шайбаны кей бас сүрушіге ұсынды. Енді жанкүйерлер әрине бүгінгі ойында гол күтеді, гол көргісі келеді. Қазір енді мінекей Барыс командасының ойынына әрине көңілі толуы керек. Бірақ екі гол соқсақ тіпті жақсы болар еді. СКА мықты ұжым, СКА-дан бәрін күтуге болады. Ресейліктер шабуылда қазір. Алыстан соққы. 24-ші нөмірдегі ойыншы Давид Кербіл сол қапталар арқылы шығарып тастауға тырысқан еді. Қазір СКА-ның шабуылы тағы бір мәрте голмен аяқтала жазды. Александр Петухов аман алып қалды. Неге біз Александр Петуховты бірінші минуттан бастап қоспадық екен алаңға? Севолод жалпы енді бізде Барыс командасының қақпашысы Егор Тагабицкий бірінші голды жібергеннен кейін сасып қалды, иә. Одан кейін енді Петуховты шығарды. Петуховты ойының басында шығарса жақсы болар еді негізінде. Владимир Логвин мырзаның ойы бір қазір жүзеге аспай жатыр негізі. Және бірінші кезең аяқталуына 5 минут уақыт қалды. Бұл 5 минут шеңберінде енді біз не көре аламыз, не күтсек болады. Орталық алаңға пас. Шабуылда Анатолий Баларин. Қақпа маңына қарай жақындағысы келді. Баларин өте алмады. Көрейік, соңғы мүмкіндігіне дейін іздеу керек. Шайба алмасу. Және тайлық тұяғымызбен шабуылға шықтық. Қақпашы өз орнын ашып кетті. Қазір енді шабуылға шығып келе жатқан кезде төреші сырғы тағы да шалынды. Иә, біз асығудамыз, асығып жатырмыз. Таразы басын теңестіріміз келеді. Не бәрі екі гол ғана басымдылық айырмашылығы. Екі гол соғып кетсек болды, мәселе шешіледі. Және инек таяғын сермеген үшін қазір Кішайппен СКА ойыншысы Кішайппен жазаланды.
Ал біз енді артықшылық құрамдамыз. Артық құрамда қазір гол соғып алуға мүмкіндік бар. Жақсы ойнауымыз керек. Қақпаман арқылы. Шайба мен барыс ойыншылары. Сол қанаттан. Қарсылас аймағына қарай жақындадық. Пас. Тағы жетпеді. Есеп. Әзірге 3-1 ск алды да. Мен сөз кезегін әріптесіме бергім келеді. Алсан соққы тағы да мүмкіндікте қарастырып жатыр. Я сөз кезегі Андрей сенде. Спасибо, Эрнур. 4 минуты остается до окончания первого периода нашей встречи в большинстве Барсы. Ну и по-хорошему эту попытку нужно реализовывать сейчас или никогда. Тяжеловато будет Барсам, если уйдут не на перерыв со счетом 3-1. Да, банально, морально будет тяжело команде Барыс начинать второй период. Ну и в принципе, да. В любом случае, все зависит от настроя команд. Что там скажут тренера в раздевалке, какие будут установки на этот второй период. В общем, над этим мы будем думать уже, собственно, ближе к делу. Эмба. Шайбу в средний контролирует. 50 секунд до выхода удаленного игрока СКА на лед. Шайба под контролем команды Барыс. Турар. Влетает в чужую. Турар бросает по воротам. Заблокирована была эта попытка. Ну и шайба так уже прискакала к Ивану Савину. Тот принял решение снаряд зафиксировать. Выбрасывание за Барсами осталось. Турар из убойнейшей позиции поливает. Не попадает шайба в створ. Турар за ворота перевел. Никого из партнеров в нужный момент там не оказалось. Баландин по борту отправил. И здесь Барса в передаче ошибаются. Турар не догоняет. Морозов. Морозов завязал ему руки. Турар не дал бросить. Морозов падает. Но передача на пятак проходит на Малышева. Малышев броском попадает в Турара, лежащего на пятаке. Эмба. Отправляет передачу под синюю. Жумабай вернул Эмби. Эмба в центр. Передача не прошла. Великолепная игра в обороне от 57-го номера команды СКА Егора Иванова. Удалось отстоять в этом меньшинстве армейцам. Да, у Барыса, наверное, сейчас были очень серьезные флешбеки со вчерашнего матча, когда начал убегать здесь Морозов. Вчера, я напомню, барсы пропустили две шайбы, играя в большинстве. И во многом это стало решающим фактором в прошедшей встрече против команды «Локомотив», потому что счет итоговый был 6-4 в пользу ярославцев, а если мы представим ситуацию, что этих двух шайб в меньшинстве ярославцы не забрасывали, то счет на табло 4-4. Поэтому барсы наверняка вчера хорошенько над этим подумали. Может быть, тренерский штаб дал какие-то еще дополнительные установки. Но вообще, в принципе, какие тут могут быть установки? В большинстве пропускать непозволительно. Тем более, две за одну встречу, но это прям слишком. Это прям too much. Шайба у ближнего борта. Выведена она была из зоны в среднюю. Дробышев. Назад отыграл. Передача от Абдрахманова пошла в среднюю. Неточная абсолютно. Пас под синюю от армейцев. Неточная передача. Проброс фиксирует арбитр снова. И нас снова ожидает вбрасывание у ворот Ивана Савина. Остается за командой СКА. Шайба была выведена в среднюю зону Чернухиным. Григорий. Не удается ему пройти Амирлана Успана. Да, Успан, 77-й номер. Как, собственно, и Чернухин. Встретились там ребята, так скажем, да, визави друг друга. Бросок по воротам от Чернухина. Абдрахманов заблокировал. Дробышев. По борту из зоны шайбу не выводит. Момент для броска от синей. Находят армейцы. Стреляет по воротам Иванов. Парирует голкипер. Шайба отправляется в среднюю. Подставлена была клюшка. Никакого проброса здесь и близко не будет. Иванов перевел на дальний. Дальше по борту была отправлена, но не точно. Армангельды доберется до шайбы за воротами первым. Алиар попадает под силовый прием. Жесткий за воротами. Снаряд отправлен был на дальний. Казаков в центр попытался отыграть. Передача на Малышева не проходит. Момент у Барса. В прострел идет на Дениса Дробышева. Неточная получилась передача, я бы сказал. Там она в коньки Дробышева ушла. И принять ее здесь было и правда тяжеловато.
Куанбек. Куанбек торопится, торопится Оскар. Явно нервы здесь какие-то играют. Не знаю, что это было сейчас, почему Куанбек здесь решил шайбу отправить. Как будто и правда испугался сейчас 86-й номер, что его в борт впечатают. Очень быстро решил от шайбы избавиться. Момент для броска находит Алинур Кабдегали. И блокируется попытка. Серовым шайба у дальнего борта. Кабдегали на синюю. От синей Кербель. Блокирован. Блокирован бросок Гладикова. Казаков. Шайбу в среднюю вывести не сумел, зато партнеры подстраховались, эти задачи справились. Олег Евплов влетает в чужую, бросок поворотом, Александр Петухов снаряд фиксирует. Крупным планом, друзья, на ваших экранах Олег Евплов, автор второй заброшенной шайбы для армейцев в этой встрече. Ну а это главный герой эпизода, Александр Петухов. Один из главных героев, как минимум, именно он там шайбу зафиксировал. Мне осталось за СКА, ну тут хорошо зацепился за шайбу Жумабай, Мирас заходит в чужую, оставление на партнера, передача на Трюханова полноценно не прошла, и тут еще и опасная атака армейцев может получиться. Балалин, один из лучших игроков своей команды на протяжении всего этого турнира, множество красивых шайб показал нам уже Анатолий, но не в этот раз, в этот раз его остановили. 3 секунды остается до сирены в первом периоде, шайба покидает пределы площадки, вбрасывание будет проведено у ворот Александра Петухова, вероятнее всего. Ну, да, вероятнее всего, хватит здесь времени разве что на бросок от синей линии или прям с точки. Других вариантов здесь у армейцев нет, разыгрывать здесь уже ничего времени не хватит. Посмотрим, удастся ли выиграть Морозову точку под бросок Баландину, именно он туда встает. Вбрасывание остается за Морозовым, бросок поворотом последовал, заблокировали его барсы. И на этом первый период нашей встречи подошел к концу. Ну что же, 3-1 счет на табло по итогам первого периода. Армейцы пока смотрятся уверенно. Да, 3 подряд буквально шайба влетела в ворота Егора Тагабицкого. Тут же отправился галкипер на скамейку запасных своей команды. И вместо него на льду появился Александр Петухов. Вчера Александр провел прекрасную встречу против Локомотива. Совершил кучу классных спасений. Но этого оказалось недостаточно. Сегодня у Егора Тагабицкого игра не пошла. Ну и вновь появляется на льду 90-й номер барсов. Нас с вами ждет интервью с кем-нибудь из игроков команды Барыс, так как они сегодня номинальные гости, несмотря на то, что являются хозяевами турнира. Поэтому интервью будет с кем-то из игроков столичного коллектива. Давайте также, да, вспомним коротенечко, кто шайбы забрасывал. У команды Барыс единственная шайба на счету Мансура Тлеуханова в первой же смене. Ну а у СКА отличались Дмитрий Малышев, Олег Евплов в большинстве, кстати говоря, и Тимур Казаков. Ну а у нас интервью. Передаю слово Дарье Юкало. Всем здравствуйте, дорогие друзья. У нас закончился первый период. С нами нападающий команды Барыс Денис Дробышев. Денис, давай подведем итоги первого периода. Ну, этот... плохо сыграли, две пропустили просто так. Если бы внимательнее были бы, меньше голов бы пропустили, могли бы зацепиться. Вот, да, очень хорошо начали первый период. Что нужно исправить, чтобы все-таки добавить в игре и обойти команду соперника? Ну, меньше ошибок допускать и активнее играть. Как думаешь, что скажет тренер в раздевалке, чтобы поднять вашу мотивацию? Ну, скажут, активнее играйте и допускайте меньше ошибок, и, может быть, шансы будут. Тогда пожелаем вам удачи, спасибо тебе большое. С нами был нападающий команды Барыс Денис Дробышев.
Қымбатты көрермен тікелей эфирдеміз. Ойынға оралдық. Есеп 3-1 СКА командасы алды да, біз екінші ойын кезеңін бастауға дайынбыз. Я енді екі команда құрамында қазір жігіттер сақадай сай. Енді бастапкер мырза тапсырма үйіп төгіп берді. Әсіресе біздің Барыс командасының бастапкері Владимир Логвин мырза енді үміт күтіп екі голды соғуын талап етеді жігіттерден. Ендеше бұл екінші ойын бөлігі барынша тартысты болады деген сенімдеміз. Бірден ойынға шайба қосылды. СКА ойыншылары орталық алаң арқылы өтіп кетуге машықтанған еді. Асықпайды. Оң қапталы арқылы қазір өте алмайды. Біздің Барыс қорғаушылары жүйелі ойнауымыз керек. Жүйелі шабуылдарға шықса әрине мүмкіндік бар. Финалдық кезеңге екі гол соғуымыз керек. Осы матчты қазір енді өз бағытымызға ала білуіміз тиіс. Әйтпесе бүгін жеңілсек онда біз үшінші орын үшін таласатын боламыз. Динамо командасымен және ертеңгі финалдық кездесулер таңғы 9-да басталады және финалдық ойынна кешке жалпы түскі уақытта 11 яғни 11:00-де өтетін естеріңізге сала кетейік. Дәл қазіргі сәтте орталық алаң арқылы шайбаны лақтырған еді. Жылдам жетіп алуға тырысқан. Орталық алаңға пас мүмкіндік бар. Өзара мүмкіндіктерін пайдалануға тырысты. СКА ойыншылары шабуылға шығарма екен. Қазір енді қақпа маңына қарай жақындауда. Қақпа маңынан тағы да бір саңлау табатын СКА 4-ші голды соқты. Нағыз деңгей. Деңгейін көрсетіп жатыр. Қандай керемет команда. Қандай керемет команданың ойыны. Міне ардақты ағайын, қымбатты көрермен. Осылайша шеберлікпен көзге түсіп жатқан команда ойыншылары бірінен соң бірі гол соғуда әдемі ойын өрнегін көрсетуде. Даниил Гладиков гол авторы нағыз шеберлігін танытты. Ендігі кезекте СКА командасы хоккейшілері дәл қазіргі сәтте өз мүмкіндіктерін барынша пайдаланған көрсетті. 4-1 Барыс не істейді? Барыс командасына таразы басын теңестіруге әлі де 2 гол қажет. Қаптал арқылы шабуылдап жатыр ресейлік команда. Ой-ой-ой. 5-ші гол қақпада. СКА ойыншылары мінекей қарқын алып кетті және сол қарқынын тоқтатпай тағы да бір голмен бізді жазалады. Қаптал арқылы басталған Михайловтың берген пасы орталық алаңнан соққы бағыттады және де шайбаны қақпаға соғып жіберді. Дәл қазір енді СКА командасы нағыз сенімділікпен ойнап жатыр. Дмитрий Морозов бұл жерде гол авторы болған. Тамаша, Дмитрий Морозов бүгінгі ойындағы 5-ші голдың авторы. Және осының алдында гол соққан Даниил Гладиков болған, қымбатты көрермен. Сонда бүгінгі ойында Олег Евплов, Даниил Гладиков, Дмитрий Малышев, Тимур Казаков, Дмитрий Морозовтар көзге түсіп алды, иә? Ал бізден тек қана Мансур Тілеуханов бір голмен өз атын голға айналдырды. Енді қазір деген шайба үшін талас болып жатыр. СКА оң қапталы арқылы шабуылдап көреді. Қорғанысқа Барыс қорғаушылары көңіл бөлуде, өз аймағынан өткізбеуге тырысып жатыр. Десе де енді бүгінгі ойынның маңыздылығы жоғары еді ғой. Ал Барыс қазір қарсыласқа басымдылықты беріп қойды. Енді етек жеңімізді түріп ойнау, жинап ойнау қиын болады. Бір голдың өзі соғуға мәселе болып жатқанда 4 голды қайдан соғамыз? Кербел орталық алаң арқылы шабуылға көшкен 29-шы нөмірді Алинур Қабдығали. Сол қапталға пас орталық алаңда тағы шайбаны қабылдай алмады. СКА өте жақсы команданың шабуылдарда өте жақсы болады. Шабуылдарда жиі болады. Бірақ неке байқасаңыздар Барыс ойыншылары сенімді қорғанысын әлі де өткізбеуге тырысуда. 26-шы нөмірдегі ойыншы. Бұл жерде Андрей Асташов. Асташов оңға қарай пас. Тимур Слабачук. Әртісті әдемі берді, үлгереме, тағы да жеткізе алмады. Орталық алаңға қарай реттірікті ұстағысы келеді, ретті шабылдағысы келеді. Шайбашын талас, 12-ші нөмірдегі Дмитрий Малышев. Соққы бақытат қызбат, тамаша Кербел. Жақсы ойнады. Давид Кербел. Қорғаныстағы ең бір көзге түсіп жатқан ойыншымыз. Бізге шабуылдауды ұмытпау керек. Қазір шабуылдамаймыз ба? Онда бізге шабуылдайды. Бізге гол соғады СКА. Сол себепті қазір қорғанысты дұрыстап құрып алсақ, ара тұра шабуылдарға да иек артуымыз керек. Әйтпесе
қарсыластарымыз бізді жазалап кететін шығар. Қазір есеп 5-1. Ойынның бел ортасына да жақындап қалыппыз. Сол қапталар арқылы шабуыл басталды. 8-ші нөмірдегі Анатолий Баларин қорғанысқа келген екен. Иә, шабуылға шықса бірге шығады, қорғанса бірге қорғанады. Данил Сиров қазір қақпа маңы арқылы шабуылдап көруге тырысуда. 5-ші нөмірде Әділхан Қабдырашев орталық алаңға және шайбаны қабылдап алған Тимур Юсиков алдыға қарай пас алан жете алар ма екен? Алтаев жете алмады. Ендігі кезекте қарымта шабуылға шығып көруге мүмкіндік іздеп жатқан ойыншыларды көрудеміз, бірақ әзірге ешқандай мүмкіндігі орын алмауда. Шайба мен СКА ойыншылары, оң қанатқа берілген пас тағы өтпеді. Соңына дейін ойнауымыз керек. Барыс командасы әзір шында да өз ойындарын ашып көрсете алмауда. Біздің Ерасыл Тұрар қайда? Ерасыл Тұрарымыз да әзірге көзге түспей жатыр. Расымен де нәтижелі ойыншы еді ғой, бірақ қазір мүлде көзге түсе алмауда. Оңға қарай пас, жаңа мүмкіндік іздестіріп қақпа саңылауын табуға тырысқысы келеді. Оңға аптал арқылы Алан Алтаев шайба үшін талас, көрейік өздері мүмкіндіктерін қарастыруда. Қақпа артынан өтті. 98-ші нөмірдегі ойыншы өз аймағынан шығарып тастауға тырысады. Көрейік жаңа мүмкіндіктерді қарау керек. Барыс сол қанатқа шайбаны жылдам жеткізе білді. Астаналық команданың шабуылы дәл қазіргі сәтте 2-1 қорғаушы алдын жауып үлгерген екен. Қақпа маңына қарай тағы да бір соққы бағыттауға тырысқан, бірақ мінекей көріп отырсыздар, әзірге барысмай. Бұл жерде қалайша пайдаланбадың? Мирас Жұмабай өзінде бар мүмкіндікті пайдаланбады, соққы бағыттады, бірақ қақпашының қолына бағыттаған екен. Ал жергілікті жанкүйерлер барыс команданы қолдап келіп отыр. Иә, барыс командасына жанкүйерлер гол күтеді әрине. Мүмкіндігіміз бар әлі, соңына дейін ойнауымыз керек. Қорғаныс арқылы 95-ші нөмірдегі хоккейші Мансұр Тілеуханов оң қапталға пас. Мансұр не істейді? Қақпа маңына қарай жақындауда. Өз аймағынан СКА хоккейшілері шықты абырой болғанда. Және мен сөз кезегін қазір Андрейға бергім келеді. Иә, есеп қымбат достар 5-1, СКА алды да. Иә, гол соғылсақ жақсы әрине, бірақ қарсыластарымыз ресейліктер мүмкіндік бермей жатыр. Спасибо, Эрнур. Да, пока ситуация, если честно, выглядит довольно безнадежно для барсов. Второй период очень уверенно начали армейцы. За прошлые две быстрые шайбы отличились Даниил Гладиков и Дмитрий Морозов. Ну и пока прям ничего не получается у барсов. Да, где-то начало игры сильно не задалось, даже несмотря на быструю шайбу. В ответ получили три не менее быстрых шайбы от армейцев, поэтому игра изначально пошла немножко не по сценарию, который наверняка задумали у себя там в голове, да, хоккеисты столичного коллектива. Галиев. Крутанулся Артур в углу, отправил шайбу на Саврова. Савров. На синюю, на Евплова отправляет. Евплов вернул. Савров на пятак. Прекрасная комбинация. Браво. Браво, армейцы. Шикарная шестая шайба влетает в ворота Александра Петухова. Просто, опять же, разорвали оборону без единого шанса. И сделали счет 6-1, друзья. А это только лишь... По сути, еще даже начало, можно сказать, второго периода, еще даже половина второго периода не прошла, на табло уже 6-1, да. Отыграть такое, ну, как будто бы звучит как нечто невозможное на самом-то деле. Но на самом деле случается и не такое. Бывали и камбэки посильнее. Посмотрим, может быть, удастся барсам сейчас как-либо прийти в себя, может быть, какой-то тайм-аут, какой-то, не знаю, какая-то шикарная шайба, которая игру перевернет. Ну, посмотрим. Шансы, конечно, это, я бы сказал, минимальные, потому что очень-очень сильный у них сегодня соперник. Армия СКА в прекрасной форме подошла к этому турниру. По турниру прошлись как, по-моему, самая забивная команда. Да, наверняка, кстати, вот в групповом этапе точно самая забивная команда — это армия СКА. Вот тут вот вообще без каких-либо вопросов. Сейчас впереди оказался Локомотив, который сумел разгромить сегодня команду Динамо Джуниверс со счетом аж 23-0. СКА с ними сыграли с счетом 12-0, если мне не изменяет память. Ну и завтра уже с очень большой вероятностью нас с вами ожидает финальный матч всего турнира. Матч между Локомотивом и СКА, который будет, ох, каким, друзья, интересным. Просто огонь. Огонь настоящий. И я пока даже, ну вот,
навскидку не могу сказать, кто окажется сильнее в этом матче. Обе команды очень систематизированы хорошо, классно комбинируют, классно, в принципе, чувствуют игру, чувствуют друг друга по звеньям. И это дает им очень неплохое преимущество относительно, вот, допустим, команды Барыс, команды Динамо Джуниверс, которые, кстати, завтра, опять же, очень-очень вероятно, да, Динамо Джуниверс уже точно сыграет в матче за третье место, а вот кто сыграет против них, ну, определится по окончанию этой встречи. Балалин. Опаснейший момент организовал. Не сумел переиграть Петухова. Поднял на синюю линию. От синей Серов набрасывает. Добивание еще бы добавить. Не дали этого сделать Балалину. Балалин. Шайба отправляет на синюю линию. От синей. Заброс пошел в угол площадки от Безрукова. На подборе за воротами Морозов. Морозов. Шикарная передача. Бросок мимо ворот. Последовал. Шайба покидает, по-моему, зону команды Борис. Нет, зацепился Баландин. Ух ты, передача на пятак на Балалина. Юшка подставлена, еще добивание от Баландина. Ну как же давят армейцы. Барса уже как будто, ну, по ощущениям опустили руки. Просто ничего не получается, все идет из рук вам плохо. И как-то очень-очень безидейно местами выглядит игра столичного коллектива. Шайба под контролем команды Борис. Отправляется шайба на дальний. Снаряд здесь под контролем Артема Баландина. Баландин отыграл назад. Тут же перевод пошел в среднюю. Покатили в атаку армейцы на хорошей скорости. Удается в зону ворваться. Передача. И за ворот на пятак не проходит. Слабачук. Покатил в атаку. Слабачук. Разогнался очень неплохо. Слабачук. Слабачук. Бросает по воротам. Снаряд уверенно. Уверенно фиксирует Иван Савин. Не получился бросок 17 номера. Но вбрасывание, как минимум, ворота команды соперника Слабачуку заработать удалось. Ну, ладно, друзья, на ваших экранах болельщики команды Борис. Ну, вроде как болельщики в хорошем настроении, несмотря на то, что игра у команды сегодня оставляет желать лучшего. Шайба отправляется на ближний борт. Вывести из зоны снаряд удается армейцам. Классная передача под синий проходит на Татарина. Татарин зашел в чужую. Партнеры рядом действуют. Борьба продолжается у ближнего борда. Бужинский. Угол сместился. Расстрельная передача на пятак. Слабачук перехватывает. Асташов покатил в атаку Андрей. С разворота передача в центр. Не проходит. Шайба выведена была в среднюю зону. Слабачук. Шайба не добирается. Передача хорошая, пошла под синюю. Поехал бороться за снаряд в углу площадки Иванов. На баба. Насташова отыграл. Перехват очень опасный от армейцев. Кербель должен за партнерами подчищать. Ну что же, 10 минут остается до окончания второго периода. Ернур, что думаешь? Что думаешь по игре? Рахмет, Андрей. Ох, мінекей. Ойынның ең қызық сәті төбелес басталды. СКА командасымен мінекей Асташовтың қазір арасындағы бір текетіресті көреміз бе деп едік. Неге жүрек үстінде жігіттер? Мына ресейлік команда ойыншылары, иә, дәл қазір жұдырғала жүгіруге дайын болды, бірақ біздің ойыншыларымыз ешқандай жауап қата алмады. Неге? Бір төбелес көру керек еді негізі, иә. Неше түрлі хоккейде білесіздер ғой, енді тавгайлардың тартысы бар екен. Бірақ мінекей Барыс ойыншысы жүрексініп қалды. Не істейміз енді, амал жоқ. Тимур Юстиков қазіргі шайбамен. Андрей Асташов, Асташов жазаланады 2 минутпен. СКА командасынан да ойыншы жазалануы керек. Екі команда дөрекілік үшін дәл солай. Даниил Татарин шайбамен жазаланған. Ал қазір 4-4 форматы. Дәл қазіргі сәтте өздерінің мүмкіндіктерін іздеп көреді. Орталық алаң арқылы шабуылға шыққан Барыс командасы жаңа мүмкіндіктерін пайдаланғысы келеді. Бірақ әлі де болсын, білмеймін, біздің жігіттердің жолы болар емес. Есеп 6-1. СКА өзінің деңгейін көрсетіп тастады. Сол біздің матчтың басындағы қарқынымыз қазір бәсеңсіп қалған. Басынан ойыннан ақ байқауға болады. Десе де мінекей шабуылда жүрміз, бірақ соққыны да Айділхан Қабыраш бағыттай алмай қалды. Енді ресейліктер шабуылда Балалин, Анатолий Балалин тоқтату қиын. Балалин қақпаның артынан асырып шайбаларды беретін әдеті бар. Соңына дейін таласып көргісі келді. Сол қапталар арқылы шабуылдаған мінекей 22-нші нөмірдегі ойыншы.
Кунгап қолға шайбаны жылдан жеткізді. 5-ші номерде Еділхан Қабдырашев. Қақпа маңына қарай пас. Көрейік жаңа мүмкіндіктерді іздестіруде. Және шайбаны өз аймағынан тағы шығарып жіберген екен. Барыс. Орталық алаңға пас. Шабуылдайды. Сол қаптал арқылы. Қақпа маңына қарай жақындағысы келеді. Соққы және ойыншыға тиіп кейін қайтты. Тағы да бір мүмкіндіктерін іздестіруде. Ерасыл Тұрар. Ерасыл бүгінгі ойында мүлде көрінбеді. Иә, байқадыңыздар. Қорғаныс шебінде де үздік емес, шабуылда да үздік емес. Командалық ойында да жеңілудеміз. Енді біздің жігіттерге бүгін сәттілік серік болмай тұр. СКА командасының кезекті мүмкіндігі және гол соғатын сәтте қазір қиыс қана ұрып жіберді. Төреші ысқырығы. Есеп 6-1. СКА командасы сенімді ойын көрсетуде және 87-ші нөмірде Михаил Савров назарымызда. Өз командасының нағыз лидер ойыншысы. Және бұл жерде дөрекілігі үшін кіші айыппен ойыншыны жазалауы мүмкін. Иә, қазір бас төрешінің пәрменін күтеміз. Иә, Вячеслав Чернухин мырза енді СКА-ны финалға алып шығатын түсінікті. Локомотивпен бірге ойнайды. Бұл жерде айып шайбасы. Көрейік. Дмитрий Малышев назарымызда. СКА командасының бүгінгі ойындағы екі гол соққан ойыншы. Қазір хет-трик жасауға өте үлкен мүмкіндік бар. Малышев. Оп. Шайба қақпада. Есеп 7-1. Дмитрий Малышев осылай шеберлігімен көзге түсе салады. Иә, енді Барыс командасы түсінікті. Дәл қазіргі сәтте шаршады. Қарсыласымыз мықты. Тіпті мынандай айып булиттарын қалай керемет ойнап жатыр. Қараңызшы. Бір ғана әдіс, бір ғана қимыл. Есеп дәл қазіргі сәтте СКА командасы пайдасына. 7-1. 7-1 хет-трик авторы Дмитрий Малышев. Керемет. Қандай тамаша орындау. Орындауды дәл осылай орындап қақпа саңылауын тауып кетті. Оң қаптал арқылы орталық алаңға тағы да ресейліктердің шабуылы. Не деген? Ой-ой-ой. СКА. 8-ші гол қақпада. Иә, өте нашар ойнап жатырмыз. Қараңыздаршы, тағы бір шабуыл, тағы бір гол. Қаптал арқылы мінекей бірден шайбаны қосты. Ол қаптал арқылы шабуылда, қақпа маңына пас және Григорий Чернухин. 8-ші гол соқты. Не деген жылдамдық, не деген мықты ойын. Дәл қазіргі сәтте енді біздің қақпашымыз Егор Тагабицкий, Александр Петухов екеуі ауысып тұрса да ешқандай бір пайда келіп жатқан жоқ. Қараңызшы, тағы да шабуылда СКА ойыншылары тоқтамайды. Егор Иванов басымдық толыққанда алды. Тағы да бір соққы бағыттайды және Барыс қақпашысы шайбаны ұстап қалды. Александр Петухов. Иә, сәтсіз ойнаудамыз. Сәтсіз ойын өрнегі. Жол болар емес әзірге командамыздың. Көрейік енді не болса да. Үшінші орын үшін таласамыз. Енді үшінші орынды түбі алуымыз керек. Әйтпесе ұятты жағдай болады. Өзіміздің алаңымызды өтіп жатқан турнир болғаннан кейін әрине екінші орын немесе бірінші орын тіпті сол үшінші орынға иелік етейікші. Әйтпесе дәл қазір Барыс командасының керемет бастамасы дәл осылай СКА-ға жеңіліп қалу алдында тұрмыз. Қорғаныс аймағынан шығарып үлгергісі келеді Барыс ойыншылары. Орталық алаңға лақтырыс. Жылдам шабуылға шыққан елордалық команда қарсылас аймағына жақындауда. Алдында тағы бір қорғаушы кедергі танытып жатыр. Бұл жерде Евплов қысым келтіре білетін ойыншылардың бірі. Команданың нағызы лидері десек болады. Бұл жерде және Даниил Гладиковты да көріп отырмыз. Қаптал арқылы пас, жаңа мүмкіндік бар. Шайбамен СКА хоккейшілері қарсыластың аймағына еніп кеткісі келеді. Және Барыс тағы да қорғану үстінде. Ал СКА шабуыл жасай береді, тоқтамайды, жалықпайды. Төреші ысқырығы шалынды. Иә, Олег Евпов бұл жерде енді бас төреші бірден аңғарып қойды.
тәртіп бұзған ойыншы ретінде Кішайппен қысқа хоккейшісін жазалайды. Енді Барысқа тағы бір мүмкіндік туып тұр, артық құрамда ойнайды, бірақ біз артық құрамда пайдалана аладымыз ба? Гол соғыламыз ба деген көкейімде сауал тұр. Гол соқсақ әрине нұр үстіне нұр болады. Төреш шайбаны ойынға қосады. Бірден неке СКА қорғаушылары өз айманын алысқа лақтырып тастады. Қорғанысқа жылдам қайтып үлгергісі келеді. 22-ші нөмірдегі ойыншы оңға аптал арқылы Төрек алығырай лақтыр жасаған. Пас өтпеді. СКА мүмкіндігі бар. Қарсылас аймағына толыққанда енді. Қапталға пас. Барыс. Солға қарай. Алтаев. Алтаевтың пас тағы жеткен жоқ. Міне осындай сүрінсіз ойын өтіп жатыр. Қазір біздің команданың ойыны расымен де жүрмей жатыр деп айтуға келеді. Ал қарсыласымыз бізге қараған кезде енді нағыз енді мықты азулы екенін іспен дәлелдеп кетті. Енді ойынның бел ортасынан астық. Екінші кезең аяқталуына 5 минут уақыт қалды. Шабуылда Барыс қарсыластың аймағына қарай жақындап жатыр. Тағы да өз аймағынан алыстатып жіберді. Қақпашы асықпай қабылдап әртпесіне қалдырады. Шайба қазір елордалық ойыншыда жылдам жетіп алу керек. Прессинг көрсету керек. Қысым келтіре жүріп қазір. Ой, мына жерде қазір енді абайламаса қазір қиын болады. Және соққы қақпадан қиыс кеткен екен. Әттең-ай, әттең-ай. Жолдары болар емес Барыстың. Барысымыз қазір енді мықты ойын көрсетсе екен деген тілегіміз бар. Бірақ біздің тілегімізді тыңдап жатқан бұл жерде енді ойыншылар бар ма екен? Енді жанкүйерлердің құрметі үшін тағы бір гол соқсақшы. 8-1 деген енді өте ұят болады. Тағы бір мүмкіндік. Мансұр оңғаптыға пасын асырды. 13 нөмірде Мирас Жұмабай бар. Жұмабай қайтадан керіп пас. Мансұр сол қанатқа қақпа маңына жақындауда. Және тағы бір мәрте зерттеп көргісі келіп еді. Қақпа саңылауын тағы да жолы болмады. 22-ші нөмірдегі ойыншы оған атқа пасын асырады. Тағы ешкім жете алмады. Мен енді сөз кезегін қазір енді Андрей ініме бергім келеді. Дәл қазіргі сәтте есеп 8-1. Барыс командасы өздерінің мүмкіндіктерін жоғалтты. Қарсылас сөз жоқ. Керемет ойын көрсетіп жатыр. Не дейсің енді, Андрей? Спасибо, Эрнур. Да, счет на табло у нас 8-1 в пользу питерских армейцев. Ну, сказать тут на самом деле нечего. Крайне уверенная, красивая игра от коллектива из Санкт-Петербурга. Просто шикарную игру ребята показывают. Одно удовольствие наблюдать за комбинациями, которые они проворачивают. Да и в целом, да, просто сегодня во многом быстрее армейцы смотрятся. Плюс к этому единоборство чаще выигрывают. И все это в совокупности дает результат, который мы с вами видим на табло. 8-1. И это еще далеко-далеко не конец. Вот это по настрою армейцев на эту встречу. Ну а если вот такие передачи от Барса да, будут проходить, да почаще бы вот так вот Барсы играли, то шансы бы явно были. Великолепная шайба. Шикарно все разыграли хоккеисты команды Барыс. Но уже нету столь бурного празднования. И я даже думаю, можно понять почему. Прекрасная передача прошла под синюю линию. Давайте посмотрим еще раз, как это было. Вот отсюда Азамат Эмба выложил на Мираса Жумабая. Жумабай классно обманул здесь двоих оппонентов и нашел Мансура Тлеуханова на ближней штанге, который оказался тут абсолютно один и отправил шайбу в пустые ворота. Дубль для Мансура в этой встрече. Да, ну, вряд ли это как-либо повлияет на результат, но приятно, почему бы и нет. Вбрасывание остается за хоккеистами армейцев. В центр. Передача пошла по боку вперед неточная. Оспан на подборе Амирлан первый. Отправляет шайбу на Куанбека. Куанбек на дальний выкатывает. Куанбек шайбу потерял. Оспан по закруглению на ближний отправляет. Снаряд здесь под контролем Артура Галиева. Галиев в угол. Передача на партнера оказалась не самой удачной. И снаряд удается из зоны выбросить хоккеистам команды Барыс. Проброс фиксирует арбитр в этом эпизоде. Вбрасывание отправляется к воротам столичного коллектива. Амирлан Успан, друзья, на ваших экранах, крупным планом. Аскара Куанбека также нам в этой паузе успели показать. Ну да, правда, ничего не получается у Барса сегодня. Где-то, да, уже и вратари, мне кажется, немножко просто, ну как, подрастроились. Вот так вот назову.
И Тагабицкий, да, после вот там второй шайбы немножко уже подпоплыл, по ощущениям. Ну, а Александр Петухов сегодня, да, если вчера с Локомотивом творил невероятные вещи, то сегодня пока чего-то подобного мы от Александра не видели. Но бывает всякое, не пошла игра. Может быть, просто не в самом хорошем настроении на игру ребята вышли по какой-либо вообще причине. Да что угодно может это повлиять, на самом деле. Хоть погода сегодняшняя, да, абсолютно любой фактор может стать решающим. Савров. Это чужой он. Савров попадает под силовой от Абдрахманова. Оспан. Побудет на Куанбека. Куанбек. Дальше продлевает на Армангель. Де Алиар не смог за шайбу зацепиться. Зато Мерлан Оспан вывел ее в среднюю. Оспан. Зашел в чужую. От шайбы его оттеснили. Снаряд оказывается под контролем питерских армейцев. Армия СКА идет в атаку. Хорошая передача под синюю намечалась, но немножечко не хватило тут Олегу Бужинскому, чтобы до шайбы дотянуться. Вбрасывание отправится к воротам Ивана Савина. Вбрасывание остается за командой Бары Искервель. Переправил Давид шайбу за ворота. Там на подборе первым оказался так, ну что, Тарасов, по-моему. Тарасов. Шайбу отправляет в среднюю зону. Там не удалось Даниилу Татарину шайбу проконтролировать. Передача назад немножко от Галибуса. Пас под синюю хороший на Татарина. Даниэль успевает от шайбы оттеснить. Алинур Кабдегали успел оборону отработать. Галибус. Неточная передача. Слабачук раскатился. Тимур. По борту находит себе шайбу, прокидывает. Галибус корпус ставит. Слабачука останавливает. Тарасов будет разгонять новую атаку своей команды. Передача пошла на ближний борт. Дальше по борту шайбу отправить не удается. Снаряд под контролем Слабачука. Слабачук. Оставление на Асташова. Асташов дальше на пятак. Кабдегали. Здесь у них Кабдегали. Прошу прощения. Там был один Уржан Баба. На него эта передача шла, но пас не проходит. Гладиков. Великолепная передача прошла по синюю линию у армейцев. Но успели Гладикова Барса накрыть. Кабдегали проигрывает явно в скорости здесь капитану команды Скан. Гладиков шайбу забирает. Зашел в чужую. Кербеля просто протаранил сейчас. Гладиков там еще Петухова успел запнуться. И по итогу вбрасывания нас ожидает у ворот команды Борис. Александр Петухов поставил встречу на паузу. Петухов, друзья, на ваших экранах только что крупным планом был. Болельщики команды Борис на трибунах в большом количестве. Шайба. Под контролем Кабдрашева и Дилхан. Затащил в чужую. Снаряд здесь был потерян. Перевод пошел на ближний борт. Хорошая передача проходит на Малышева. Малышев. На Евплова. Евплов. Бросил мимо. На подборе оказывается первым Юстиков. Юстиков вывел в среднюю на ход партнеру Алтаев. Оставление на Кабдрашева. Едилхан поливает. Спасает свою команду Иван Савин. Шайба в средней. Одна из последних атак в этом втором периоде для армейцев. Протащил шайбу за ворота в этом эпизоде Евплов. Олег проиграл борьбу Юстикову. Юстиков парашютом отправил шайбу на партнера. Вывел в среднюю зону ее Жумарт. Кажется, партнеров не оказалось, и, видимо, уже просто так. Это катает этот период армейцы. Передача пошла на Казакова, но это все уже абсолютно бесполезно. Счет на табло уже никак тут измениться просто не успеет. Ну что же, по итогам двух периодов. Счет на табло у нас 8-2. 8-2 в пользу команды СКА. Прекрасная игра от питерских армейцев. Шикарный хоккей показывают. Очень быстрые они сегодня. Единоборство вообще все, какие можно, просто, не знаю, по ощущениям, все единоборства за армейцами. Александр Петухов в не самых, наверняка, сейчас веселых чувствах отправился на скамейку запасных своей команды. Ну и далее там уже и в раздевалочку, где нужно как-то попробовать перезагрузиться перед этим периодом. И если, ну, или как, победу здесь уже не одержать. Вероятнее всего 6 шайб, ну это что-то вообще на грани фантастики. Но, как минимум, борьбу навязать попробовать точно можно. Ну так, да, больше для себя уже, чтобы завтра выйти на игру против команды «Динамо» с хорошим настроением и показать хоккей, на который Барс на самом деле способен. Сегодня игра не сдалась. Зато вот у армейцев игра задалась 100%. Получается, у них абсолютно все. И в этом плане за команду СКА можно, конечно, только порадоваться. У нас с вами, да, вот-вот начнется интервью с Дарьей Юкало и с кем-нибудь из игроков
команды СКА. Узнаем мы что-нибудь интересное, может быть, что-то новое для себя. Какая была установка, например, у армейцев. А вот, собственно, интервью, друзья. Передаю слово Дарье. У нас закончится второй период. С нами нападающий команды СКА Дмитрий Малышев. Дим, ну ты сегодня во всей красе. Поздравляю тебя с хэт-триком. Давай подведем итоги двух периодов. Ну, спасибо, приятно. По итогам двух периодов хорошо сыграли. Первый период, возможно, где-то вкатывались. Второй период забили много голов. Но еще третий период есть. Как тебе вообще команда соперника? Как настраивались на матч с ними? Команда хорошая, быстрая, давит. Настраивались серьезно на них. Завтра тоже серьезная команда. Как будете настраиваться на игру с ними? Только на победу. Все, тогда пожелаем вам удачи. Спасибо большое. С нами был нападающий команды СКА Дмитрий Малышев. Қымат көрермен, тікелей эфирдеміз. Ойнымыздың үшінші бөлігі. Бүгін мінекей екінші жартылай финалдық кездесу. СКА және Барс арасындағы матч. Мінекей ойынның үшінші бөлігі басталды. Бірден шабуыл шеңберіне тағы да біздің СКА командасына қарсы жақсы мүмкіндіктер бар. Енді қазір орталық алаң арқылы шабуылдап көреміз. Қарсыластан саңылау табуға тырысамыз. Есеп 8-2. Абырой болғанда біз бір гол енді тағы да қолымыздан келгенше голдарды соғуымыз керек. Әйтпесе қарсыласымыз бізді кәдімгідей тапап жатыр, иә, басып жаншып жатыр. Дәл қазір енді расымен өте керемет ойын өрнегін көрсетуде. Қарсылас аймағына қарай лақтыр шасалынды, өз мүмкіндіктерін пайдаланып жатыр. Ол солға оң қаптал арқылы қазір СКА ұжымы асықпайды. Қорғаныстан уақытты созғысы келеді, бар мүмкіндіктерін қарастырғысы келеді. Орталық алаң арқылы көрейік жаңа мүмкіндіктерді пайдалануы тиіс. Қазір енді оң қаптал арқылы жылдам шайбаны жеткізе білді. 17-ші нөмірдегі ойыншы Ярослав Михайлов жылдам шабуылға шыққысы келеді. Оған қарсы ойыншы кедергі танытып көргенін енді Барс ойыншылары жылдам қорғаныс аймағына жауап бергісі келеді. Көкжиектен солға қарай пас асырады, бірақ өте алмады. Орталық алаңға Барыс командасы тағы бір гол соғуға асығуда. Мүмкіндік бар,
дәл қазір енді шабуылды сәтті аяқтауға тырысып жатыр. СКА қорғаушылар қазір өз орындарына келіп жайғасты. Өз аймағынан тағы да алыстатып жіберуге мүмкіндігі бар. Алыстан бір соққы бағыттаса болады. Көрейік. Дәл қазір енді өз мүмкіндіктерін құр жіберіп алмай жаңа шабуылдарды сәтті аяқтаса дейсің біздің барыс ойыншылары. Иә, енді бұл үшінші ойын кезеңі. Расымен таразы басын бірден теңестіріп кетуіміз өте қиын, қиын матч. Енді бүгінгі ойында СКА командасы тағы да бір мүмкіндікті пайдаланып кетуі мүмкін бе? Қазір мына жерде Балалин істеп кетті. Балалин баланың тірлігін жасап қазір қақпа алдында алдау сұратып біздің ойыншыларымызға қарсы өте керемет бір әрекеттерді жасап кеткісі келді. Мінекей тағы да бір алыстан соққы болды. Қазір шабуыл шебіне шығып жатқан ойыншылар, бұл жерде 71-ші нөмірдегі хоккейші өз аймағынан шығарып үлгерді. СКА сол қаптал арқылы 87-ші нөмірде Михаил Савров өте белсенді ойыншы, жаңа мүмкіндікті пайдаланғысы келеді. Қазір енді қайтадан қорғанысқа қайтарып келіп алды. Қазір СКА оң қанатқа пас. Иә, ресейліктер өте мықты ойнап жатыр. Иә, ресейліктердің деңгейі тамаша. Ал қазір Барс командасы неге алыстан соққы бағыттады? Пас бере салу керек еді ғой. Алияр Армангелді ашық тұрды, бірақ бұл жерде ойыншы пас беру кезінде қателесті. Соңына дейін ойнауымыз тиіс, соңына дейін мүмкіндік іздеуіміз керек. Оң қапталға орталық алаң арқылы өткізді. Қазір СКА қорғанысқа жауап беруі керек. Енді қымбат көрермен қауым, ертеңгі ойындар жайлы айтайық. Ертең таңғы 9-да бізде 3-ші орын үшін матч өтеді. Және 3-ші орын үшін ойында қымбатты достар, қымбатты жанкүйер қауым. Дәл қазір енді жанкүйерлеріміз назарымызда, бар жанкүйерлері енді өз командасынан әрине жеңіс күткісі келген, бірақ жағдай осындай. СКА ол деңгейлі команда. СКА-ның деңгейі мықты болып тұр. Енді ертең 3-ші орын үшін өтетін ойында Барс пен Динамо ойнайды. Түсінікті, ал финалда СКА Локомотив кездеседі, иә? Дәл қазір енді шабуылға шыққысы келеді. Өз мүмкіндіктерін пайдалануға тырысып жатқан хоккейшілер қазір енді қақпа маңына қарай жақындағысы келеді, бар мүмкіндікті іздеп көреді. Енді СКА командасы финалда қарсыластарына қарсы қалай ойнай алады екен. Әрине, өте мықты ұжым деп тұрмыз. Локомотив былтырғы UTLC Cup-тың чемпионы, чемпиондар. Енді бүгінгі ойында бар мүмкіндіктен құр қалмай, қазіргі сәтте қақпа маңын қазір торуылға алуда. Орталық алаң арқылы әдемі шығып өтіп солға қарай пас лақтырды. Қорғаныс аймағындағы жігіттер қорғаныс шеңберіне жауап беруге барынша мүдделі. Енді біздің барыс ойыншыларына қазір қалған осы 16 минут ішінде тағы да бір 2-3 гол соғып алуымыз керек. Әрине, жете алмаспыз, бірақ жанкүйерге бір әдемі ойын сыйлайықшы, жанкүйердің құрметі үшін ойнайықшы. Енді 3-ші орын үшін таласқа түсетін ойында біздің ойыншыларымыз қола жүлдеге ие болатын шығар деген үмітте отырмыз. Қазір ойыншылар арасында текетірес, ойыншылар арасында текетірес, қараңыздар. Ойын жалғасуда, қымбатты көрермен. Мінекей назарымызда Дмитрий Малышев, өз командасының нағыз лидер хоккейшісі. Дәл қазіргі ойында өз мүмкіндіктерін барынша пайдаланып кетуге тырысады. Ойын жалғасады. Көрейік. Жылдам қақпашы өз аймағынан шығарып үлгерді. Және төреші ысқырығы шалынды. Қымбатты достар, айта кететін ақпарат, енді ертең жарыстың бізде турнирдің жалпы жабылу күні ғой, марапаттау рәсімі болады. Ал Қабдырашев Еділханның жанкүйерлері, мінекей жекелей жанкүйерлері сәлемін жолдап жатыр. Енді расымен де аталған хоккейші бүгінгі ойында өнер көрсетуде шабуыл шебінде, бірақ әзірге гол соғып көзге түскен жоқ. Бізде Барс командасына шайба соғып көзге түскен Мансур Тілеуханов дубль автор атанды. Ал қарсыластарымызда Григорий Чернухин, Данил Гладиков, Олег Евплов, Дмитрий Морозов,
Тимур Казаков. Дмитрий Малышев хет-трикке автыратанды. Міне осылайша 8-2 есебімен алдыда келе жатыр. Сканың тағы бір шабуылы өте қауіпті болуы мүмкін қақпашы. Қағып алды абырой болғанда. Абырой болғанда қақпашы шайбаны өз қолында ұстады. Александр Петухов назарымызда. Я 5-ші нөмірдегі ойыншы мінекей. Еділхан Қабдырашев, жаңағана жанкүйерлерін сіздер көрдіңіздер. Қақпаның арт арқылы пасты жылдам жеткізуге тырысады. Тағы да бір мүмкіндік іздеуде. Қайтадан кері сол қанатқа пас. Енді расымен де дәл қазіргі сәтте өз мүмкіндіктерін пайдаланып алуға тырысып жатыр. Қақпаның артынан ара сұрады. Шайба үшін талас, сол қапталы арқылы барыс ойыншылары соққы бағыттайды, бірақ қақпадан тым жоғары кетті. Әттең ай, сәтсіз болды. Енді орталық алаң арқылы жылдам шабуылды бастау керек. Оң қапталға шайба ауысты. Тамаша мүмкіндік бар. Оның үшін нөмірдегі ойыншы оған қарсы прессинг көрсетіп жатыр. Ендігі кезекте барыс командасы есеп айырмасын қысқартып үлгере алар ма екен? 5-ші нөмірдегі ойыншы тағы да қателесті. Шайба мен СКА соққы бағыттайды. Қақпадан қиыс кеткен екен. Ал қақпашы осылайша шайбаны ұстады абырой болғанда. Енді бізде матчты бүгін қорытындылаймыз. Ардақты ағайын, бүгін неге бұл назарларыңызда жергілікті жанкүйерлер Локомотив командасының ішінде ойыншысы да болуы мүмкін. Енді көрейік енді. Алыстан СКА командасы соққы бағыттайды және қақпашы шайбаны өз қолында сақтап қала білді. Бұл жерде 7-ші нөмірде Сергей Миткин соққы бағыттаған, қақпашы дайын болды. Көрейік. Жаңа шабуылдарын сәтті аяқтауға тырысып көріп жатыр, бірақ әзірге матч 8-2 мен жалғасады. Басымдылық көрсетіп жатқан СКА. Андрей, сөз кезек сенде. Ну что же, друзья, 14 минут остается до окончания третьего периода нашей встречи, до окончания матча, в принципе. Ну и счет на табло по-прежнему 8-2 в пользу питерских армейцев. Шикарный второй период выдали ребята, 5 шайб забросили, всего лишь одну удалось пропустить. В целом, прекрасный результат, ну и пока в третьем периоде, да, хоть шайб заброшенных и не было, явно преимущество все равно за СКА здесь останется и вероятнее всего до конца встречи. Шайба под контролем Галиева. Неплохо разогнался здесь Артур. Галиев. Галиев. До броска дело полноценного не дошло. И Смиагзам вывел в среднюю. Эмба. Жесткий силовой прием против Азамата. Прекрасный. Прекрасный силовой. Шайба под контролем Иванова. У ближнего борта Иванов в центр отправлял передачу. Пас оказался неточным. Тлеуханов и Турар. Выход 2 в 2. Турар на пятаке дорабатывал. Шайба после того, как отскочила от Ивана Савина, отправилась за пределы площадки. И нас с вами ожидает вбрасывание у ворот команды СКА. Смотрим повтор этого эпизода. Неплохая получилась атака. А нет, это даже не атака барсов, это силовой прием против Азамата Эмба примененный. Ну, тоже получилось красиво. Исмиагзам бросает. Заблокирована была эта попытка. Вывел шайбу из зоны Олег Бужинский. Даниль Татаринов. За ворота шайбу отправляет Бужинский. Первый на подборе. Бужинский Татаринова увернул. Какая комбинация! Петухов выручает команду. Куанбек выбросил шайбу в среднюю. Шайба оказывается под контролем команды Барыс. Передача пошла в центр. Нельзя, нельзя было в зону входить. Перехватил шайбу Иванов на синий. Иванов, какой силовой прием! Браво! Браво в этом эпизоде Алдияр Абдрахманов. Что вытворил? Мельницу просто провел здесь на своем оппоненте. Шайба под контролем армейцев. Покатил в атаку в этом эпизоде Гладиков. Гладиков зашел в чужую. Снаряд здесь был потерян. Евплов. Шайбу в зоне сохранил. На Гладикова довел. Гладиков на Евплова вернул. Евплов на дальнюю. В конек попадает шайба Малышева на пятаке. И отправляется мимо ворот. За воротами Казаков доборолся. Казаков.
И волшебы на Малышева. Малышев на Гладикова. Гладиков выше ворот заряжает. Евплов. На пятак. Передача хорошая. Малышев на Казакова. Как же шикарно комбинирует армейцы. Глаз. Глаз просто радует за этим наблюдать, если честно. Гладиков первый на подборе. Отправляет шайбу за ворота. Казаков. Пятак выскочил, снаряд здесь был потерян. Перехват хороший, Гладиков в ближний бросил. Петухов выручает команду. Александр, красавец какой! Бьется до конца в каждом эпизоде, где только возможно. Слабачук не вывел шайбу из зоны. Бросок был заблокирован. Шайба отправляется в угол площадки. Слабачук не сумел борьбу выиграть у Гладикова. Шайба выскакивает на пятак, очень опасно. Бросок здесь от Евплова. Как-то там извернуться сумел 91 номер. И как-то из-под ноги, непонятно как, но все-таки бросил. Шайба снова на пятак отправилась. Балалин подставлял. Шайба отправилась мимо. Абдрахманов на Слабачука. Слабачук по борту. Вывел шайбу в среднюю. Никого там, правда, из партнеров не было. Но и хотя бы проброс. Хотя бы проброс здесь и не будет зафиксирован никаким образом. Балалин отправляет шайбу в центр. Заброс пошел за ворота от армейцев. Балалин поднял на синюю. От синей Евплов поливает. Александр Петухов в угол. Морозов первый на подборе. Поднял на синюю линию. Еще один наброс на ворот Александра Петухова. Кербель перехватывает. Выводит на дальний борт шайбу. Жамбаба в центр отыгрывает. И можно отправляться в контратаку Барса. Кабдегали. Играет Алинур через заброс за ворот соперника. Серов в углу будет борьбу навязывать. Асташов. К шайбе Андрей не успевает. Тут хорошо Жамбаба отыграл. Жамбаба на Асташова. Асташов не дают ему тут с разворота передачу отдать. Классно навязал ему там борьбу Серов. Клюшечку приподнимал до определенного момента. И шайба отправлена была на Балалина. Балалин. Бросок по воротам пошел от синей линии. Неточным оказался. Ой, какой хорош силовой в угол площадки. Кербель отправляет шайбу по борту. Ну и я передаю слово Ернуру. Рахмет, Андрей. Қазір енді есеп 8-2. СКА командасы өте сенімді ойын жалғастыруда. Және ертең олар Локомотив командасымен финалда кездесетін болады. Шайба үшін талас көрейік. Барыс ойыншылары бар мүмкіндігін қарастырып жатыр. Әрине, енді біз үшінші орын үшін таласта Динамо қарсы кездесу өткіземіз. Ол ойын ертең таңғы 9:00-де Инспорт телеарнасының тікелей эфирінде өтеді. Міндетті түрде көріңіздер. Барысқа жанкүйерлік етіңіздер. Және енді ертең күн жексенбі. Өте керемет қолайлы уақыт. Аталған кездесуді Барыс аренасында барып көрсеңіздер болады. Ал мына жерде енді қазір ойыншы жарақат алып қалған секілді. Бірдемеке бас төреші ойынды тоқтатып қойған екен. Дәл қазіргі сәтте орнынан тұра алмай жатыр. Барыс ойыншыларының да енді түрін қарасаңыздар, енді қазір расымен де шаршап қалған, иә. Енді СКА-ның шабуылы шаршатып жіберді. Шынында да мойындауымыз керек, 8-1 қақпамызға гол өткізіп алдық. Қазір де бейнеқайталау сәтінде көрелік. Иә, ойыншыға қарсы таяқ жоғары сермеген екен бұл жерде. Дәл солай. 88-ші нөмірдегі хоккейші Алдияр Абдрахманов. Абырой болғанда, иә, Морозовтың да бұл жерде жарақат алып қалуы мүмкін еді. Қазір енді Барыс ойыншысына қазір дәрігердің көмегі қажет. Севолот Логви мырза ой үстінде. Қазір енді үмітті ақтамады шынында да. Енді біз бұл турнирде өзіміздің жігіттерді финалдық кезеңнен көргіміз келген еді. Ал мына жерде енді Барыс ойыншысы қазір Ярослав Михайлов, иә, құлатып үлгерді Тимур Слабачукты. Слабачук енді дәрігердің көмегіне жүгіну керек. Ары қарай енді ойынды жалғастыра алмайды. Ал назарларыңызда Хумо ойыншылары бүгінгі кездесуде Пекинге жеңіліс тапты. Және турнирдегі ең соңғы орында қалды. Ең нашар нәтижені тіркеттесек болады. Қақпасына өте көп гол өткізді. Енді осындай халықаралық турнирлерде олардың биылғы дебюты болды десек артық айтқанымыз емес. Енді келер жылы тағы да UTLC Cup сияқты турнирлардың саны көбейеді. Сонда да бақ сынап көруге мүмкіндігі бар. Қазір енді Барыс командасы жылдам шабуылға шыққылар келеді. Қорғаныс аймағында 44-ші нөмірдегі хоккейші Алан Алтаев алдығарай лақтырыс жасаған. Бірақ бұл жерде ешкім жоқ. Шабуыл шебіндегі ойыншылардың барлығы қорғанысқа қайтып кеткен. Өйткені СКА-ның шабуылын тоқтатуымыз керек. Тайлы тұяғымызбен қорғаныс аймағында
жетіп үлгерген екенбіз. Солға қарай пас, орталық алаңнан 5-ші нөмірде Еділхан Қабдырашев. Алдыңғы шептегі 71-ші нөмірдегі Алишер Жомартқа шайбаны жеткізген еді. Жомарт, бірақ өзінің жылдамдығын қоса алмады. 8-2 есебі, енді расымен де бұл кездесудегі жеңімпаздың кім екенін айтпай-ақ мінекей біліп отырсыздар. Дәл қазіргі сәтте енді Барыс жанкүйердің құрметі үшін тағы да 1-2 голды соқса дейсің. Жомарт соққы бағыттайды, қақпадан қиыс кетті. Өте сәтсіз. Жаңа мүмкіндіктерін іздеу тиіс. Бұл жерде Сергей Миткин қорғаныс аймағына қарай көмектесті. Көрелік. Шайбаға жылдам үлгеруі керек, жүгіруі тиіс. Қазір 71-ші нөмірді Алишер Жомарт асықпайды. Сол қанатқа пас. Қақпа маңында СКА-ның бірнеше ойыншылары жүр. Барыс қарсылас аймағына кірді. Қызыл жолақтан асты. Көкжиектен өте біліп енді соққы бағыттай берген сәтте тағы да ресейлік қорғаушылар кедергі келтірді. Қаптал арқылы тағы да Вячеслав Чернухин ойыншылары соққы бағыттап жатыр. Бүгінгі ойында Александр Петухов СКА-ның бірнеше соққысын қайтарды негізі. Әйтпесе бағана көріп жатқанымыздай, әрбір бағыттаған соққысы голға айналып кеткен еді ғой. Қазір орталық алаң арқылы шабуылда 65-ші нөмірде Ерасыл Тұрар. Ерасыл Тұрарды бүгінгі ойында мүлде таппай қалдық. Өзінің жақсы қырынан көрсететін ойыншы бүгін белсенді емес. Жұмабай қақпа маңына пас. Азамат Эмбас және соққы гол. Мінекей. Есеп айырмасы қысқартылды. Азамат Эмбаның пасынан кейін шайбаны қақпаға соққан ойыншы Мансұр Тілеуханов. Мансұр Тілеухановтың бұл хет-трегі. Жарайсың. Жалғыз өзі бүгін СКА-ның қақпасына 3 гол соғып үлгерді. Тамаша. Дәл осы қалпынан таймай тағы да Барыс ойыншылары шабуылға шықса дейсің. Азамат Эмбаның еңбегі бұл жүрді. Иә, өте керемет әртпесіне әдемі пасты қалдырып берді және шайбаны қақпаға соғып таблодағы көрсеткішті өзгертті. Мансұр Тілеуханов хет-трик авторы. Иә, енді дәл қазіргі сәтте бас бапкердің тактикалық тұрғыда бірнеше мүмкіндікті әзірлеп жатқанын байқап қалдық. Владимир Логвин мырза енді не белгі кетеді, не белбеу кетеді жүйесіне баруы мүмкін. Қақпашымызды Александр Петуховты алып тастап, Тайло тұяғымызбен шабуылға шықсақ, сонда тағы да бір гол соғып алуымызға болады. Әйтпесе қазір СКА сен соқсаң, мен де соғамын деп қазір шабуылдарын үдете беретін команда. Орталық алаң арқылы шайба мен елордалықтар алға қарай лақтырыс жасады, бірақ ешкім жете алмады. Қақпашы өз орнында. Және енді осы СКА ұжымын өткен ойындарындағы өте керемет қарқынын байқасақ, енді турнирде ең көп гол соққан команда болып енді тіркеліп тұр. Хумо қақпасына СКА ұжымы 33 гол соқты, Динамоға 12 гол соқты, 55 гол яғни, ал бүгін енді Барыс қақпасына 8 гол. Сонда санайтын болсақ, бұл турнирде 63 гол соғып турнирдің енді финалына шығып отыр. Локомотив ұжымын есептеп көрек. Локомотив ресейлік ұжым өте керемет ойнады. Аталған хоккей клубы бізден 4-6 есебімен басым болды, яғни Барыстан. Ал олар әртестері сияқты, жерлестері секілді өте есепті Пекинге қарсы ойында тіркеді. Ол ойын 30-0 есебімен аяқталды. Яғни бұл команда өздерінің нағыз шеберлігін байқатты десек болады, яғни лайықты түрде финалда қос ресейлік ұжым кездеседі. Ол ойынды біз ертең 11:30 уақытында Инспорт телеарнасының тікелей эфирінде көреміз. Ал үшінші орын үшін өтетін Барыс Динамо кездесуі таңғы уақытта, яғни 9:00-де болатынын айта кетейік. Қазір мінекей Барыс ойыншылары қарсылас аймағына еніп мінекей шабуылдарын жасап жатыр. Иә, соңына дейін ойнауымыз керек, берілмеуіміз қажет. Уақыт аз қалды. Ойынның аяқталуына небәрі 5 минут. Бұл уақыт шеңберінде енді көп дүние өзгертуге болады. Ешқандай тәртіп бұзылған жоқ, ойнай беру керек. Төрешінің пәрменін естімеді. Барыс ойыншылары қазір бірден шабуыл шебіне шығуда. Қорғаныс аймағында СКА өте сауатты. Соңғы уақытқа дейін қазір осы есепті ұстап қалғысы келеді әрине. Бірақ біз Барыс ойыншылары оған келіспейді. Қазір Анатолий Балалин не істеп жатыр қазір. Анатолий Балалин білген істеп кетті, қараңызшы. Қазір Барыс қорғаушыларына абайлап ойнамаса, мынадай құйтырқы әрекеттерге Вячеслав Чернухин шәкірттері жиі шығып жатыр. Байқадыңыздар, иә, орталық алаң арқылы. Қазір Барыстың шабуылы, көрейік, орталық алаңнан тағы да өте алмай қалдық. СКА біздің аймаққа қарай шайбамен келуде. Орталық қаппас Анатолий Балалин, осы жолы болмады бұл жігіттің. Жолы болмады. Шайбамен шабуылға шыққан мінекей ресейліктер тағы да.
өте қауіпті, иә, шабуылдар. Дәл қазіргі сәтте төреші ысқырығы шалынды. Иә, тәртіп бұзылды. Тәртіп бұзылғаны үшін қазір 8-ші нөмірдегі Анатолий Балалинді кішайыппен ойыншы енді осы жерде жазаланатыны түсінікті. Бас төреші бірден аңғара қойды. Тым белсенді ойнап кетті бұл Анатолий. Өте белсенді ойыншы. Және бүгінгі ойында гол соқпады. Бүгінгі ойында хет-трик автор атанған қарсыласымыздан Дмитрий Малышевті айтсақ болады. Анатолий Балалин, Дмитрий Морозов, Григорий Чернухин, Михаил Савров, және Данил Гладиков, Олег Евпловтар бір-бір голмен көзге түсе білді. Барыс алсын соқы бақтайды, тағы да жолы бола ғой емес. Біздің жігіттер қазір қорған саймағына қайтып үлгереме екен. СКА қауіпті шабуылды тағы да ұйымдастыруға дайын. Тіпті олар кемшілікте де қазір қараңызшы. Шайбаны қалай игереді? Керемет бір-бірінің көзсіз түсінеді десек болады. Енді нағыз деңгей, иә, нағыз деңгей. Қазір жасөспірімдер хоккейінде де ресейліктердің алда екенін мінекей осындай халықаралық UTLC Cup турнирлерінде байқауға болады. Төреші ысқырығы және мен енді мен сөз кезегін әріптесім Андрейға берейін. Андрей. Спасибо, Ернур. Да, удаление в нашем матче. В составе команды Барыс на скамейку штрафников присаживается Андрей Асташов, 28-й номер столичного коллектива. Вбрасывание в него ворот Александра Петухова. Выиграно оно было питерскими армейцами. Заброс за ворот от Евплова на Гладикова. На пятаке действует все это время Казаков. Выжидает, выжидает Казаков. Гладиков ему отдавать не стал, бросил сам в ближний, в створ не попал. Ну что же, пока, как минимум, да, в третьем периоде Борис задерживает победу. 1-0. Микроматч, так называемый. Шайба под контролем команды СКА. Гладиков. Гладиков на пятак сместиться пытается. Гладиков. Гладиков неплохо отправляет шайбу на партнера. Гладиков шикарно обыгрался с Казаковым. Но Александр Петухов, браво. Браво, голкипер. Шайба в углу под контролем Казакова. Нет, потерян был. Турар. Начинает шайбу из зоны выводить. Отправляется шайба на ближний. Тут жесткий силовой прием против Мирослужа Мабая. Но все в рамках правил однозначно. Эмба отправляет шайбу в угол площадки. Турар. За ворота. Евплов. Как хорошо встречает Эмбу. Но передача на Жумабая. Мирас. Какая ошибка. Какая ошибка от капитана. Да, в самый ответственный момент, когда оставалось только бросить тут штанга. Что происходит на пятаке у ворот Ивана Савина? Я просто шокирован. Евплов. Шайбу контролирует Евплов. Отправил ее в среднюю зону. Шайба под контролем Азамата Эмбы. Заброс пошел в чужую. Вот-вот появится на льду удаленный Балалин. За воротами снаряд под контролем Серова находится. Даниил не торопится, но в атаку начинать. Дождался выхода на лед удаленного Анатолия Балалина. Вот, собственно, и Анатолий с шайбой. Сразу же устремляется в атаку восьмой номер. Балалин. Балалин. Как протащил шикарно Балалин. Что творит Александр Петухов? Браво. Опять же, браво, голкипер. Шикарная игра от Александра по ходу этой встречи. Да, может быть, с самого начала что-то пошло не так, но потом как будто Александр в игру вкатился. Может быть, да. Из-за того, что начинал игру в воротах не Александр, а начинал Егор Тагабицкий, возможно, это не позволило там сначала одному голкиперу в себя прийти, после чего также не хватило времени и Александру. Проброс зафиксирован. Вбрасывание отправится к воротам питерского СКА. Кабдрашев на точке против Морозова. Вбрасывание за Едилханом. Бросок от синей линии блокируется. Юстиков. Синюю перекрыть не дадут здесь Тимуру. Передача филигранная просто под синюю на Морозова. Морозов на Балалина. Балалин клюшку подставил. Шайба отправилась мимо. На подборе у ближнего борта. Кабдрашев за шайбу цепляется. Едилхан отправляет снаряд в среднюю зону. Неточная оказывается передача. Баландин. Катился ворота. Ну, в атаку начинать. Баландин. Попал под давление на Алтаева. Кабдрашев шайбу подобрал. На Алтаева хотел вернуть. На передачу эту перехватывает Ярослав Безрука. Две минуты, даже уже полторы. До окончания третьего периода нашей встречи. Перехват от барсов на синий. Кабдрашев. За ворота переводит. Джо Март.
Капитанша, шайба вернулась. Идилхан на пятак смещается. До броска дело не доходит. Шайбу из зоны удается. Удается выбросить питерским армейцам. Ерик. Уже, да, видно, видно, уже там шайба с крюка соскакивает. Все идет совсем не по плану. Да, Барсы. Ну, с другой стороны, хочется в любом случае выразить огромный респект команде Барыс. Как минимум за то, что смогли они в третьем периоде немножко взять себя в руки. Да, хоть игра и не шла, хоть ничего и не получалось. Но дали они достойный бой. Достойный бой армейцам, как минимум в третьем периоде. Если во втором получился, ну, прям форменный разгром команды Барыс 5-1, по-другому как разгром это назвать, конечно, язык не поворачивается, то в третьем периоде Барсы пока одерживают победу. 1-0, микроматч в этом третьем периоде, но как бы ни на что это не повлияет, кроме уверенности в себе самих хоккеистов команды Барыс. Покатил в атаку Савров на скорости. Савров. Бросок поворотом. 1-1. Да, теперь по микроматчу. И это 9-я шайба для СКА в этой встрече. Буквально за 30 секунд до сирены влетает она в ворота. Михаил Савров становится ее автором. И мы себе все это дело фиксируем, друзья. Классный сольный проход от Саврова. Ворвался в зону. Из-под Асташова бросил. Ну и у Петухова тут, да, не пошло. Не пошло. Шайба как-то проскочила там как-то насквозь Александра Петухова. И в воротах, соответственно, побывала. Савров, друзья, крупным планом на ваших экранах. Главный герой эпизода. Хотел передать привет в камеру, видел я тогда отдаленно вот сейчас Саврова, который там руку поднимал уже, чтобы в камеру помахать, но камера уже уехала, и Саврова на экране уже не было. Долго думал Михаил. Передача пошла в среднюю зону, под красную линию, клюшком Даниил Татарин подставил. Асташов первый на подборе, мощно по закруглению заряжает. Синяя линия была перекрыта. Даниил Татарин на подборе первого угла площадки. Передача на пятак не проходит. На Олега Бужинского. Выбросить из зоны снаряд Барсам не удается. Последняя атака в нашем матче для команды СКА. Прострел на пятак. И, друзья, на этом все. Встреча подошла к своему логическому завершению. 9-3. Победа СКА в этом матче. А армейцев мы с этим достижением поздравляем. Благодаря этой победе выходят они в финал турнира UTLC Cup 2024, где их уже ожидает. Уже ожидает Локомотив из Ярославля. Ну что же, обе команды очень уверенно прошли по этому турниру, да, да, где-то там были близки к тому, чтобы оступиться ярославцы, как мы отмечали в матче против команды Барыс, но по итогу, победу все-таки одержали, дошли до финала, и завтра нас ожидает великолепная встреча между двумя шикарными коллективами СКА, Локомотив в 11:00 по времени Астаны, если мне не изменяет память, по Москве это сколько, 9 утра, если я все правильно посчитал, опять же. До сих пор я, если честно, не особо разобрался с часовым поясом и с его изменениями. Мансур Тлеуханов признан лучшим игроком в составе команды Барыс. Абсолютно, абсолютно заслуженно. Ну и у команды СКА. Дмитрий Малышев, да, два автора хит-трика. Оба были признаны лучшими игроками в составе своих команд. И это 100% абсолютно заслуженно. Мы, ребят, с этим достижением поздравляем. Обязательно фото на память. Куда же без этого самого фото? Малышев, да, очень интересное дал интервью в перерыве. Сказал, на завтра будем готовиться серьезно. Ну и в целом, да. Сейчас нас с вами, друзья, еще также ждет интервью с Вячеславом Аркадьевичем Чернухиным. Интервью, слышишь, которое нам будет интересно. Но у нас пошло рукопожатие, да. Ну что же. Ребят, здесь так как-то немножко передвинули месторасположение. Но я, если честно, даже боюсь какие-либо предикты делать на завтрашний день, потому что, ну ладно, в матче Барыс и Динамо есть очевидный фаворит. Команда Барыс. Команда Барыс, и это даже, ну, не обсуждается. Барсы неплохо сыграли на этом турнире. Да, где-то немножко не дожали, где-то не пошло. В общем, различные были причины, но в матче против Динамо они 100% фаворит. Ну, а в матче Локомотив СКА, ну, для меня лично, на мой, да, субъективный максимально взгляд, фаворит в этой встрече — это команда СКА. Уж очень понравилась мне игра ребят. Очень мне импонирует первое звено армейцев, звено Данила Гладикова. И я думаю, завтра ребята забросят хотя бы одну-то шайбу точно. Видимо, там, да, по-моему, кто это был-то, Савров, что ли, передавал там привет на трибуны. Поаплодировали армейцы своим болельщикам, кто там на трибунах располагается. И мы с вами, друзья, поздравляем еще раз команду СКА и их болельщиков с этой победой. Ну, а у нас, друзья, судя по всему, интервью с Дарьей Юкало. Если я все правильно, опять же, понимаю, передаем Дарье слово.
У нас закончился матч. С нами главный тренер команды победителей Чернухин Вячеслав Аркадьевич. Вячеслав Аркадьевич, давайте подведем итоги сегодняшнего матча. Ну, хороший соперник, чемпион Казахстана. Видно, что ребята настроились, хорошо начали. Ну, наши ребята молодцы, не сушевались и переломили игру в первом периоде. Во втором начале сразу забили быстрые две шайбы, довели дело до победы. Молодцы. Вчера были не очень довольны игрой своей команды. Что на сегодня можете сказать? Ну, впереди вроде неплохо играем, моменты реализовываем. В обороне, конечно, очень много проблем. Завтра постараемся это исключить. Тогда пожелаем вам удачи завтра. Спасибо вам большое. Поздравляем с победой. Спасибо. С нами был главный тренер команды победителей Чернухин Вячеслав Аркадьевич.